Петропавл қаласында көпқабатты тұрғын үйден өрт шығып 70 адам эвакуацияланды. Олардың ішінде 10 бала бар. Тілсіз жау шарпығанда 24 тұрғын пәтерлерінен өз беттерінше шыға алмай қалған. Балконнан айғайлап көмек сұрағандарға мамандар тыныс алу аппараттары мен арнайы өртке қарсы киімдер жеткізген. Тек содан кейін қызыл жалын құшағында қалғандар қауіпсіз жерге шығарылыпты. Ал өртті сөндіруге 60 маман мен 16 техника жұмылдырылды. Мы выскочили на балкон. Біз алдымен балконға жүгіріп шықтық. Өйткені дәлізге шығу, есік ашу мүмкін емес еді. Қанша айғайласақ та бізді ешкім естімеді. Жоғарыда едік. Ол жер қараңғы болатын. Содан кейін құтқарушылар келіп бізді дымқыл матаға орап сыртқа алып шықты. Қатты қорықтық. Бүкіл кіреберіс қап-қара түтін. Ештеңе көрінбеді. Демалу мүмкін емес. Әйтеуір бәрімізді аман-есен алып шықты.